Облыс аудандарында карантиннің барлық талаптарын толық орындау бойынша кешенді жұмыстар жүргізілуде. Біз біргеміз республикалық акция саясында Нұр Отан партиясының мүшелері, кәсіпкерлер мен еріктілер, тұрмысы төмен жерлестеріне, сондай осы күндері бекетте тұрған полиция және медицина қызметкерлеріне қолдау көрсетуде. Құнарлы әрі нәрлі тамақтану арқылы иммунитетті нығайтып, денсаулықты жақсартуға және өмір жасын ұзартуға болатыны белгілі. Уақытылы әрі пайдалы тамақтану, әсіресе қауіпті кеселдің алдын алу үшін тәулік бойы тер төгіп жүрген тәртіп сақшылары мен медицина қызметкерлері үшін аса маңызды. Қаратөбе аудандық жасырмай жұмыс жөніндегі ресурстық орталық мамандары еліміздің батысында орналасқан Сырым елімен шекаралас жердегі тұрған блокпостта тұрған жандарға өзіміздің атымыздан түскі асты алып келген болатынбыз. Жалпы аудан волонтерларының атынан осы әрбір блокпостта тұрған жандарға өз ризашылығымыз бен алғысымызды білдіреміз. Біз біргеміз. Біз біргеміз республикалық акциясына шыңғырлаулықтарда белсенді үлес қосуда. Жергілікті кәсіпкерлер, депутаттар, Нұр Отан партиясының мүшелері мен еріктілер аудандағы 100 мұқтаж отбасына қайырымдылық көмек көрсетті. Біз біргеміз акциясы аясында Қарағаш ауылдық округінің жеке кәсіпкер шаруа қожалығы Естемиров Мұхамметжан ағамыз осы Шыңғырлау ауылындағы көп балалы және дейтін аз қамтылған отбасыларға арнайы жылқы сойып, 12 отбасыға таратып жатырмыз. Бұндай жақсы қайырымды істер бола берсін тек. Ал Ашысай ауылының кәсіпкері орынбасар Көшев 200 мың теңгеге жалғызбасты қарияларға және 10 көп балалы отбасыға көмек қолын созды. Төтенше жағдайға қарамастан осылай көмектесіп отыр халық. Біз біргеміз. Карантин кезінде Тасқала ауданына барлығы 287 адам келген. Қазір олардың 192-сі үй карантинінде. Блокбекеттерде термометриялық тексеру, сауалнама жүргізу және басқа да жұмыстар барлық талаптарға сәйкес жүргізілуде. Аудандағы дүкендер штаттық режимде жұмыс істейді. Азық-түлік пен басқа да тауарлардың тапшылығы байқалмайды. Көшелер мен әлеуметтік нысандарды дезинфекциялау жұмыстары тұрақты түрде жүргізіледі. Динар Жұмабекқызы, Дастан Оразбаев, Нұрсұлтан Бейсенғалиев, Ақжайық телеарнасы.